әдеби жыл қорытындысы. Бұл кеште өңір ақын жазушылары жыл бойы атқарған жұмыстарының нәтижесін сарапқа салды. Ешбір бүкпесіз бір-бірінің қате кеткен тұстарын айтып, тиісті бағасын берді. Жиынға қаламгер медиа орталығының директоры ақын Жанарбек Әшімжан арнайы қатысып, әріптестерін жазар дүниені молайтуға шақырды. Жиында сондай-ақ облысымызда алғаш рет жарық көрген әдеби журналдың тұсаукесер рәсімі болып өтті. Рухани басылымда бұдан былай ақын жазушылардың тың туындылары жарыққа шығып отырады. Осылайша қалам ұстаған қауым шығармашылығы оқырмандар үшін қолжетімді болмақ. Жалпы біздің облыста енді газет журнал өте көп. Дегенмен осыған дейін бір әдеби көркем журнал басылым негізі жоқтың қасы екен. Мына біз енді соны қолға алып отырмыз. Қазығұрт газет деген журналды шығардық. Бұл журналдың бағыты біздің облыстағы әдебиетті жалпы облыстағы емес, біздің жалпы Алаштың әдебиетін насихаттау. Елде жазушылар одағына мән беретіндер баршылық, еңбек еленіп, ескеріліп отыр. Әлеуметтік жағдай жан-жақты жасалған. Соның арқасында осындай жиындарды өткізу үрдіске айналады дейді. Бүкіл қаламгерлердің барлығының бүкіл шығармашылықтарын, олардың жазып жатқан тарихи дүниелер, көркем дүниелер, хикаяттар, проза, поэзия, драматургия әр салада үлкен жанкешті еңбектер атқарып жатыр. Оның барлығын бір осы айналдырған 5-6 сағаттың ішінде бағасын беру әсте мүмкін емес. Бірақ соған қарамастан жаңа өздеріңіз байқап отырсыздар, әдебиетші ғалымдарға арнайы тапсырма беріліп, солардың еңбектенуімен мүмкіндігінше негізгі бағытта баға беріліп жатқан жағдай бар. Жаңа журнал әдебиеттің жанашырларына үлкен сый болды. Бұл олардың алдағы уақытта оқырмандарын үздіксіз жаңа жырлармен қуантуына негіз. Журналдың алғашқы шығарылымы шараға келгендерге тарту етілді. Аяулым Сәрсенбиева, Рулан Рүстемов, Жазира Лекерова, оңтүстік ақпарат.